Жыл соңына дейін Кул Инфинити жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 150 вагон жасап шығармақшы. Бірақ алдағы уақытта бұл көрсеткіш 10 есеге артпақ. Қазір кәсіпорында ауқымды қалыпқа келтіру шаралары жүргізіліп жатыр. Оған 12 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалмақ. Бүгін зауыттағы жұмыстарды облыс әкімі Құмар Ақсақалов көріп қайтты. Тілшіміздер қатысын. Бұл Петропавл ауыр машина жасау зауыты акционерлік қоғам цехтарының бірі. Бірнеше уақыттан бері сыйқы кетіп, қаңырап бос тұрған нысанның жағдайы алдағы уақытта өзгермек. Ғимаратты Кул Инфинити жауапкершілігі шектеулі серіктестігі сатып алып қалыпқа келтіріп жатыр. Бүгіндері шатырын жауып үлгерген, оған 300 миллион теңге жұмсапты. Енді цехтің ішін жөндемекші. Бұл жерде металл өңдейтін станоктар орнатылмақ. Совместно с ПЗТМ. Біздер Петропавл ауыр машина жасау зауытымен бірлесіп вагондар жасаймыз. Олар кәсіп орнымызға қажетті бөлшектерді дайындайды. Ал біздер оны құрастырып, дайын өнім шығарамыз. Өйткені өзімізде қондырғылар жоқ. Сондықтан осы қалыпқа келтіру шараларының арқасында жаңа станоктар алып, толық циклге көшіп, өндіріс көлемін арттырмақпыз. Сөйтіп жылына 1200 вагон жасауға мүмкіндік болады. Яғни қалыпқа келтіру шаралары аяқталған соң кәсіпорын Петропавл ауыр машина жасау зауытына алаққан жаймай өздігінен жұмыс істейтін болады. Өткен жылы мұнда 140, ал биыл 150 вагон жасап шығару жоспарда бар. Бұл өте маңызды жоба біз үшін, облыс үшін, өйткені ол жаңа жұмыс орындары, инвестиция. Одан кейінгі мынау істеп жатқан зауыттың өнімі вагон. Вагон өте қажет. Тек қана Қазақстанның үшін ғана емес, мынау көрші елдерге де ол қажет болып тұр. Қазір Әзербайжан елінен бір үлкен бір заказ тапсырыс түсіп отыр 50 вагонға. Және де Ресей мемлекеттен де тапсырыс аз емес. Былтыр зауыттың төлеген салығы 130 миллион теңге болса, биылдың өзінде 150 миллион теңге салық түседі деп сонда жоспарымыз бар. Кәсіпорын массадөз серіктестігінің де тапсырысын орындап жатыр. Олар 130 вагонның бүгін соңғысын алып кетпекші. Бізге вагондар ұнады. Мамандарымыз келіп қарап, сосын барып қана қабылдаймыз. Ешқандай олқылық анықталған емес. Термос вагондар мен өнімдерді тасымалдау ыңғайлы, сапасы жақсы. Жалпы кәсіпорын қалыпқа келтіру шараларына 12 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсамақшы. Оның 2,9 миллиард теңгесі өз қаржылары болса, қалған 9,2 миллиард теңгені өнеркәсіп қоры бермек. Айнұр Досан, Мағжан Ахмадина, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.